Бұл 1200 орынға лайықталған Шымкенттегі нөмірі 87-ші мектептің қосымша ғимараты. Былтыр шәкірт саны күрт артып кеткен соң білім саласына жауаптылар осы маңайдағы мына екі қабатты ғимаратты жалға алған. Оқушыларға аса ыңғайлы болмаса да бастауыштың 20 сыныбы осында көшірілген. Ол ғимаратымызда 425 оқушымыз оқиды, 20 сыныбымыз сонда. Жалпы сейіп жатырмыз. Мына келешекте мына турамызда мектеп салынып жатыр. 42 айында бітеді, қолданысқа беріледі дейді. Сонда енді оқушыларымыз ауысып бөлінеді. Мектептің қарама қарсысында 1200 орынға лайықталған білім нысаны салынып жатыр. Жыл соңына дейін пайдалануға берілуі тиіс ғимараттың сырты мен ішін әрлеу жұмыстары жүріп жатыр. Өндірісті кестеден кешікпеу үшін құрылысшылар екі ауысымда жұмыс істейді. Жалпы қалада 7000 балаға арналған 13 мектептің құрылысы басталған. Жыл соңына дейін соның 7-уін қолданысқа беру жоспарланып отыр. 2020 жылы 13 білім нысанының құрылысы жүріп жатыр. Жалпы құны 7.7 миллиардтан тұрады. Осы құрылыстың сапасын бақылап, бір ақау болған, пайда болған жағдайда бірден бізге хабарлайды. Біз өз тарапымыздан шара қолдану жұмыстарын жүргіземіз. Асар шағын ауданының оқушылары да мектеп ғимаратының жетіспеушілігінен үш ауысымда білім алуға мәжбүр. Жыл санап халық саны көбейіп келе жатқандықтан елді мекен оқушылары екі мектепке де сыймай барады. Құрылысы аяқталса, шәкірттер қазір іші сырты әрленіп жатқан осы ғимаратқа жайғастырылады. Асар екі шағын ауданынан бой көтеріп келе жатқан 1200 орындық мектептің қазір инженерлік коммуникациялық жүйелері жүргізіліп жатыр. Свет тарту, тоқ тарту, сантехника жұмыстарын бәрі одновременно бәрі жүріп жатыр. Қазақстанда өндірілген материалдар қолданамыз негізінде. Енді бір жарым жоқ дүниелер болса, енді түрлі шетелден ғана аламыз. Негізі осы Қазақстанның материалдары барлығы. Шаһарда мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 10000 оқушыны қамтитын 10 білім нысанының құрылысы басталған. Салаға жауаптылар қаладағы 3 ауысымда оқитын 19 мектептің мәселесі алдағы 3 жылда толығымен шешіледі деп сендірді. Мақпал Арыспаева, Амантай Өлбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.